қыздар міне тағы да пияздан маска енді бұл маскадан нәтижені сразу байқайсыздар алдыңғы маскадан нәтижені енді сразу байқалмайды бірақ жасасаңыздар эффектісі болады бірақ оны енді біраз қолдану керек а мынадан нәтижесін сразу байқайсыздар бұл жерде пиязды теркіден өткізіп аласыздар соғын сығып аласыздар жақсылап тұрып сосын оған бір чайная ложка крахмал саласыздар кукурузный крахмал жақсылап араластырып аласыздар аппақ сүтке ұқсағанша осылай сосын барып оны газге жаңағы жай отқа өстіп араластырып қоюланып каша болғанша араластырып тұрасыздар осылай міне көріп тұрғандарыңыздай сосын жаңағы біздің маскамыз мына дайын болды міне дайын болып қалды сосын оған бір чайная ложка мед қосасыздар чайная ложка қосасыздар бұл жерде көріп тұрғандай мен аз ғана қостым бірақ көбірек қосқан дұрыс өйткені беттеріңізді ашытып жібереді до міне әлі салған жоқпын енді саламын міне апама да жасаймын өзіме енді көріп тұрғандай масканы жағып алдық қараңыздар қалай тартылып тұр иә маскара беттеріңізге тартып тастайды ғой кәдімгідей ше өздеріңіз жасап көріңіздер байқайсыздар енді бұл маскаде білесіздер ма негізінде мен ютубтан көргенімде бұл маскада бір пияз сосын бір чайная ложка жаңағы кукурузный крахмал потом бір чайная ложка мед сосын оған алоэ деген андай гель бар ғой специально для лица деген сондай саласыздар бір чайная ложка тоже а мен ондай салған жоқпын өйткені менде жоқ масканы былай алып тастасаңыз да болады болмаса негізінде интернетте жылы сумен жуып таста деп тұр ал мен бұл жерде масканы осылай алып тастап тұрмын өйткені неге десеңіздер өйткені ана жаңағы анша мұнша точка бар ғой қара точка соны алып тастасын деп осылай жасап тұрмын енді қараңыздар қандай нәтиже маскара бетін тартып тастады кәдімгідей қазір апамдікінде көрсетемін мен негізі көзімнің астарында көзінің шеттерінде ғана мәжім бар тұғын соларды кәдімгідей тартып тастады и аузымның шеттерінде құрғақ бетке енді маскадан кейін осы маскадан кейін обязательно жаңағы крем для сухой кожи деген жағып алыңыздар өйткені бетті кәдімгідей құрғатып жібереді апамның беті құрғақ менікі майлы сол үшін екеуміз бірдей жасап көрдік бірақ міне мына жерде ешқандай фильтр жоқ өздеріңіз көріп тұрғандай апамның бетіне жақты ма сізге десем жақты дейді түсінбеймін құрғақ бет болса да беті бірақтан құрғақтанбады бірақ менің бетім почему то құрғақтанып кетті менің бетім негізінде өзі міне апамдікі апамның да әжімден әжептеуір тартты бетін қараңыздар беті құрғақтанған жоқ бірақ менікі құрғақтанды менікі негізі чувствительный кожа содан кейін ба деп ойлаймын а апамдікі кожасы негізінде қалыңдау көріңіздер нәтиже сразу болады